Кәсіподақтар туралы жаңа заң жобасы жұмысшылар құқын қорғай алмайды. Жұмысшылар ереуілге шығу үшін 50% ондай акцияны құптауға жет. Ал қылмыстық әкімшілік істер қозғалса, оған кәсіподақ жауап береді дейді жаңа заң жобасының жұмыс тобында болғандар. Бұл заң жобада біздің құқықтарымыз мүлдем бұзылған. Мәселен, 12-ші бап тіптен керек емес. Біздің өзіміз уставтарымызды жазаламыз. Және ол біздің құқығымыз. Ол туралы қоғамдық ұйымдар туралы заң бекітілген. Бұл заңға уставты жазудың қажетіне? Қазір бұл заң әзірге үкіметте, енді кәсіподақтар позициясын парламентте қорғау үшін кәсіподақтар коалициясы құрылмақ. Бастамашылық топ олай етпеген жағдайда билік бір тұтас кәсіподақтар ұйымын жаңа заң арқылы құруға бел байлап отыр дейді. Мәселен, 4-ші бап кәсіподақтарды еркін ашуға мүмкіндік берсе, 12-ші бап оны шектеп тастайды. Үкімет әлеуметтік әріптестердің аз болуына қызығушылық танытып отыр. Оларға біреу ғана болса тіптен жақсы. Аз сөйлейтін және ешкіммен дауласпайтын. Сәуле Сейдахметова жұмысшылар құқын қандай да бір заң қорғайды дегенге сенбейді, өйткені ол өз тәжірибесінде жұмыс берушілердің талай құйтырқы әрекеттеріне куә болған. Сондықтан Әбдіқалықовадан Әбденовке өткен, сосын Дүйсеноваға жеткен кәсіподақтар туралы заң жоба жемісті қызмет етеріне күдігі басым. Десе де жұрт жаппай сынға алып жатқан бұл заң жобасын жақтайтындар да жоқ емес. Жалпы заң мықты болып шықты. Жұмысшылардың құқын қорғау барлық мүмкіндігі бар. Қазір ол заң жобасы парламентке барар жолда. Халықаралық еңбек ұйымдарынан сындар айтылды. Менің білуімше, министрлік олармен кездесу ұйымдастырып, барлық заң жетілдірілді. Ал коалиция құрған топ бұл заң жалпы жұрт назарына ұсынылып, талқылану қажет деп есептейді. Өйткені бұндай шикі жоба ертең Жаңаөзен сияқты қасіретті оқиғаға алып келуі мүмкін дейді кәсіподақ жетекшілері.